Бек Эйр ұшақ апатына қатысты сот отырысының не себепті созбалаңға салынғаны белгілі болды. Жер телімдеріне қатысты заңсыздықтарға байланысты 6 адам күдікке ілінген. Соның бірі Нұрайым Алданыш есімді әйелдің тергеу изоляторында отырғанына 10 айдан асқан. Ал қалғандары үй қамағында. Одан бөлек, әр сот отырысы өткен сайын Гүлдала елді мекеніндегі заңсыз жерге қатысты жаңа деректер шығып жатыр. Нәтижесі қалай болды? Кінәлілер қашан анықталады? Ұлағат Арғын тарқатсын. Әуежай маңындағы жер телімдерінің заңсыз сатылуына қатысты сот ісінде 6 адамға айып тағылған еді. Әлия Алданыш 6 айыпталушының арасынан әпкесінің жалғыз өзі қамауда отырғаны әділетсіз деп санайды. Айтуынша ол 10 айдан бері тергеу изоляторында жазықсыз отыр. Ол Нұрайым Алданышты да басқалары секілді үй қамаққа шығаруын сұрайды. Ал адвокаты кепілмен босатуды сұрағанымен шағыма кері қайтара алыпты. Соттың вот созылуына бірден бір себеп Алданыш Нұрайымның іспен жөнді таныспауы. 6-шы айда жіберген істі таныстыр деп сот қайтарып жіберген, қанағаттандырып сотқа ходатайство істегенде. Содан таныстырмай, сот болуға 3 күн ғана қалғанда нелер алып келген следовательдер істі. Бір томда 185 беттен, 170 беттен әртүрлі 21 том бар. 21 томда Алданыш Нұрайым никак 3 күнде танысып үлгермеуші еді. Ол қайттан жазды, мен сотпен іспен таныса алмай отырмын, танысқан жоқпын деп. Соған байланысты іс созылып отыр негізі. Әуежай маңындағы үйлердің заңсыз салынғаны 2015 жылы белгілі болып, тіпті арнайы комиссияда құрылған, бірақ жабулы қалған қазанның қақпағы апаттан кейін қайта ашылып отыр. Ал содан бері мәселенің майшаммен қаралмауына облыстық әкімдіктің өкілдері жер жеке иелікте болды деп жауап берді. Нысаналы мақсатын өзгерткен кезде бұл ауыл шаруашылық мақсатындағы жер болып қалып, ол жерге үй салуға ешқандай өкілетті органның тарапынан рұқсат берілмеген. Елдер өздері самовольно салған. Ұшақ құлаған аймақтың 1 гектар 350 сотығы 2011 жылы жеке иелікке өткен. Бұл бастапқыда ауыл шаруашылығы мақсатында пайдалануға беріліпті. 2019 жылы 12 адамның өмірін жалмаған Фоккер 100 ұшағы апатқа ұшырап, Алматы әуежайы маңындағы заңсыз сатылған жерлерге қатысты сот отырысы әлі де ұзаққа созылатын секілді. Белгілі болғандай, әр сот отырысында жаңа тың деректер ашылып жатыр. Сотқа жолданған қылмыстық істің ақыры немен тынатына әзірге белгісіз. Келесі сот отырысы 20 қаңтарға белгіленді. Ұлағат Арғын, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.